Қоян мен кірпі ертегісі. Кірпі балалайтын уақыты жақындап, қолайлы орын таба алмай жүргенде, інінде жатқан қоянға келіп, менің де күнім жақындап қалып еді. Қолайлы орын таба алмай сізге келдім. Мүмкін болса, мына орын қолайлы екен. Жеңілдеп, балаларымды аяқтандырып алғанша, ініңіздің бір шетін қарызға бере тұрсаңыз депті. Ақкөңіл қоян, бақан жаққан баста бар. Ол не дегеніңіз? Берейін. Келіп орналасып, беліңді бекітіп, балаларыңды қара құлақтандырып ал да, орын тапқан соң бірақ көшіңіз депті де, інінің бір жағын босатып беріпті. Кірпі көшіп кеп, орналасып, балаларын туып, ер жеткізіп алса да көшпепті. Тұратын орында тауып алмапты. Қоянның балалары мен кірпік шешеннің балалары да аяқтанып, марқайып, бір інге сыйыса алмайды. Әсіресе кірпі балаларының инедей тікен жүндері қоянның балаларына жақындап кетсе қадалып, көжектерді қан қақсатып, зарлата берген соң, ана қоян шыдай алмай кірпіге: көрші, сіздің шаруаларыңыз бітті, кететінде уақытыңыз келді. Енді осы жақсы кезіңізде ініңізді тауып алсаңыз, көп отыра берсеңіз, балалар арасынан жанжал шығып қалса, үлкендер ренжісіп, берекемізге әсер етіп жүрер ме екен, деп сөздің жөнін айтыпты. Сонда кірпі рахмет айтып, інін босатып берудің орнына: мені енді қайда барады деп отырсың? Балалар сыйса алмаса қайтушы едім. Мен бұл орыннан ешқайда кете алмаймын. Жерің тар, келіп шыдамасаң, кең жеріңді тауып ал депті. Кірпік шешенің зорлығына төтеп бере алмаған, әрі шыдамаған қоян, байырғы мекенін де, құрылысын да кірпіге босатып беріп, ақыры өзі көшуге мәжбүр болыпты. Содан соң соңындағыларға қояншылап жүрмейін деген аңыз қалыпты.